Ассалаумағалейкум, құрметті қазақстандықтар. Сіздерді 24 тамыз күні Астана қаласында өтетін дзюдо күресінен әлем чемпионатында еліміздің батырларын қолдауға шақырамыз. Ереулі атқа ер салмай, егеулі найса қолға алмай, ең-ку жер шалмай, қоңыр салқын төске алмай, сақалы шығып жат болмай, ат үстінде күн көрмей, ашар жыл жол көрмей, өзегі талап ет жемей, ол төске ұрынбай, түн қатып жүріп түс қашпай, тебінгі теріс тағынбай, темір қазық жастанбай. Ерлердің ісі бітер ме? Кеудең отқа тола, білекте күштасуда, екі алып палуан бос кілемде ұстасуда. Ашу заны шашудан алыс қашуға жет, ұлы бұлдаларың шешімі сол, жекпе-жек. Ақтық демі шыққанша шайқас қызу үстінде, зіл тәнің зілзаладай қопаруға кірісуде. Вазари азалі деген ой алуда мазаны, қара термен тазами батырдың бұл азаны. Жазадан қорғаның кеудеңдегі иман ол, әзірлеулі сауытың тересінген киманың. Майдан татамиде байқа ко утигариден, ата-батар берумен сардар туды әр үйден. Жамбасқап түр тисін екі жауырын, шалып жық алып тұр білсін алаш ауылын. Дау-даудың қарамысын басқан бауырын, ердің ісі осы деп қаулы қойған қауымын. Батыл жүрек амалында мұңайма, атыла кетті сені кәпілайла. Ола майдан асқара соқпаған оңайға, ола алып бабадан бауа тумайма. Мы побеждаем это время, медалями и рекордами, приходим и уходим гордыми. Только так мы набираем обороты, нас называют чемпионами, нам звездами дано быть первыми. Только так. Ержүрек қалың күш бойды керлеген намыс, аттанып болу майданға жеңіс ауылы алыс. Еңбегімнің жемісі сірә нәр берер, әлемдердің раббысы маған бүгін жәрдем бер. Пайғамбарымның сүннеті дәстүрі ата-бабамның, бос кілемде жан пида бар, ынтамын саламын. Күрес қанда бар, көрермен таңданар, белдескенде екі ер жаны жайсан жай табар. Ұраным жаттаулы, жігерім сақтаулы, көршілеріме қарап балтамда қайраулы. Шешімі бұл даудың кілемде орын табар, тәуекелге бел будым жүректе ол да бар. Қарсыластан қорқу біздің елге жат ұғым, өлсем өліп кетейін намыс үшін дәл бүгін. Шыдам жекке жеткенде күш берер сол намыс, маған қауіп төндірмес қоян өлтірген қамыс.